Елбасының Астананы Ақмолаға көшіру туралы тарихи құжатқа қол қойғанына 20 жыл. Бұл жас мемлекет үшін маңызды шешмеді. 20 жыл ішінде арқа төсіндегі шағын қала адам танымастай өзгеріп, әлемдік маңызды бар мегаполиске айналды. Атаулы датаға орай облыс өнерпаздары мерекелік концерт ұйымдастырды. 90 жылдардың соңы Тоқыраудан енді ғана еңсеттікте бастаған ел үшін қиын кезең еді. Міне осы уақытта елбасы тарихи құжатқа қол қойып, маңызды шешім қабылдады. Астананы ауыстыру жас мемлекет үшін дамудың жаңа кезеңін білдірді. Расымен де елбасы есебінің дұрыстығын уақыттың өзі көрсетті. 20 жылда адам танымастай өзгерген елорда еліміздегі өзге қалалардың да өркендеуіне себепші болып отыр. Бүгінде Астана жаңа жыл бастамалары мен мүмкіндіктердің қаласына айналды. Астананың сәулеті архитектуралық жетістіктері, инфрақұрылымы, спорт кешендері, мәдениет ошақтары, білім ошақтарының барлығы Астанада үлгі ретінде қарауға болады. Әлемдік дәрежедегі университет, Назарбаев университеті ашылып, мыңдаған-мыңдаған балалар, жастар сол жерде білімін шыңдауда. Шетелдік үздік мамандар келіп, біздің жастарды әлемдік стандарттарға сәйкес оқу білім үйретуде. Ол да біздің Қазақстанның жетістігі. Орал қаласындағы концерт айтулы датаға орай өңірде өтетін мерекелік іс-шараларының бастауы болды. Онда шығармашылық ұжымдар мен жастарындар бірлесе өнер көрсетті. Барлық елімізде Астананың яғни 20 жылдығын атап өту бойынша старт басталды. Сол стартқа арналған бүгін, сол стартқа бүгін Батыс Қазақстан облысы Орал қаласында да үлкен шаралар өтіп жатыр. Соның бірі бүгін де мына орталық алаңда өтіп жатырған шарамыз. Бұл шарамызға облысымыздың өнер жұлдыздары қатысып, осы халыққа деген өз көңілдерін білдіріп, біз қай уақытта да Орал қаласы да Астанамен бірге екенімізді білдіріп жатырмыз. Жастардың халқымызды көңіл күйі өте тамаша. Сахнадан әуелеген ән мен күй Астанаға арналды. Сондай әншілер танымал болған патриоттық және эстрадалық шығармаларды да орындады. Мерекелік концерт көп көрерменін жинады. Астана қаламыз жарас болғанмен әлі бүкіл елдерге танымалы. Елдер біліп жатыр біздің Астанамызды. Келесі жылы Астанамызға 20 жыл болады. Мерекелік шараға қаладағы оқу орындарының студенттері де белсене қатысып, арнайы флешмоб ұйымдастырды. Осылайша облыстағы Астананың 20 жылдығына арналған шаралардың шымылдығы ресми түрде түрілді. Рауан Дели, Тарас Қажымов, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.